Ой, кешіріңдер, мешіңдер, мен сөйле амандасуды ұмытып кеттім, достар. Кәдімгі менің осы компьютерімді сатайын деп жатыр. Жатып ұйықтап алайыншы. Ей, иә, дәл солай жасау керек. Как раз менің ата анам, братишкам тойға кетіп қалып еді азанмен Алматыға. Дай мамама звондап көрейін, ешкім жоқ па екен үйде, соны да тексеріп алу керек. Құпия бөлме жасап, қазір мамаларға звондап салайыншы. Алло, анашым. Алло, пап, мамаға беріңізші. Аха, ана, алло, мама. Не болды, қызым? Сіз қаншада келесіз? Біз ертең келеміз, походу, иә. Ура, наконец ертең келеді екен. Ал біз болсақ, құпия бөлмені жасаймыз. Иә, мына жер, бұл мындайларда, қабырғаларда, андай төбелерде болу керек олар ше. Қазір мына жердерді де көрейікші. Значит, менің папа мамамның бөлмесінде жоқ. Ал енді келесін көрейік. Так, бұл менің бөлмем бұл. Ал бұдан басқа менің нем жоқ. Менің бөлмем болғанда, менің кішкентай братишкам бар, онымен бірге барады, жасы бірде. Так, мында жоқ. Қазір мында көрейінші. Жоқ. Мында ше? Мында да жоқ. Ей, төбеде. Достар, мен, походу, таптым. Давай көрейікші мында. Мініп, ой, міну қиын болып жатыр. Мініп, иә. Достар, мен құпия бөлмені таптым. Да не, а, ой, мына басқа жер екен. Ура, достар, енді мына жерде безендіруіміз керек, иә, иә. Ал кеттік, бастайық. Так, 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 мында не мынау? Мамалардың тығып қойған нәрселер шығар. Мама секретный бөлмені ілей тықпаған. Егер андай не істеп жатқан шығар. Давай, кеттік мына жерге. Менде қазір, менің папам полиция, достар. Менің папам полиция болғанда, осындай қорабы бар. Қазір көрсетемін. Мына, таппай жатырмын ше. Ішінде, міне, осы ғой. Ішінде мына ше, мындай дұрыс істей алмай жатыр. Мына қысқа жер екен. Мә, достар, не істесем екен? Так, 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 достар, егер мынаны былай қояйық па? Компьютер қойып қояйыншы. Ана компьютердің екіншісі бар тұғын, папа осының ішіне салып қойған. Папа оны бірақ білмейді, мен салып қойғанмын ғой, иә. Ойбай, мынау не болып кетті? Жоқ, мен андай аппақ қояйыншы. Не знаю, болып кетті мынау. Так, қазір бір минут, қайта таппай жатырмын. О, міне, осындай, осындай и осындай и ай, мынау кетті. Жарайды, и осында қояйық, иә. Осында әдемі болып тұр, иә, достар. Ойбай, ойбай, чуть чуть артқа түсейікші. Ойбай, қайда кетіп бара мынау? Жарайды, мына компьютерлер қайда? Походу, дұрыс қоймадым ше. Жоқ, мында емес, мында тұра берсін, иә, осында тұра берсінші, достар. Так, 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 мынаны да сондай қойып қойсайық, үйдің төбесіне, білініп тұрмасын. Ойбай, мына қыз қай жерде жүр? А, мына қыз мынандай, мынандай деп сылтау көп айтады мама. Негізі біздің, менің әжем бүкіл сылтауымды айтып береді ғой. Мамаға айтамын: «Мама, ешкімге айтпаңызшы», — деймін. Әжеме бүкіл сылтауымды айтып береді ғой менің. Жарайды, мен үйдің еркесі сияқты болып саналамын, өйткені үйде бір ақ қызбыз, бір ұл, бір қызбыз, иә. Болды, осылай болады, нормально. Ойбай, мында андай, а, достар, қуылып кете берді ше негізі. Ойбай, қырғын тұр ғой мында. Алып тастайық бәрін. Так, так, мына бүйту керек еді ғой. Иә, иә, енді алып тастаймыз. Ал міне, енді, ой, алым. А, жоқ, бүйтейік та, иә, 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 ой, иә. Енді сөйтіп алу оңай болады. Мынаны да алып тастайық. Болды, бітті. Ойбай, қаяқта? А, ой, мыналарды артқа тақап қояйық та, иә, достар, тақап қояйық. Қазір үлкен телевизор қоямын. Менің телефоным осында келіп, тик ток түсіремін. Құпия бөлмеде. Вау, өте әдемі болар еді ше негізі, иә. Осында, мында шығатын жерге знак тұрсын, иә, достар. Достар, осы мен ойланып жатырмын да, Жүкөнай мықты ма или Адок мықты ма? Менің ойымша, екеуі де мықты, бірақ менің ойымша, екеуі де мықты болғанымен, Жүкөнай мықты сияқты қатты, иә, достар. Так, мында не істейміз? Компьютер мында қояйық. Компьютер таппай жатырмын, достар. Компьютер қайда? Ішінде көп зат. Папам андай сушняктарды қоя берген. Ойбай, ойбай, ойбай! А, міне, таптым, достар. Уже телевизорды де таптым, мынаны да таптым. Енді мында ойын қоятын не табу керек. Міне, осыны ойнаймын. Мен осыны жақсы көремін ше. Бұл бізде андай ойын ойнайтын жер. Иә, достар. Азия, байтыр! Ей, Азия, байтыр деп салған. Жарайды, достар, міне, мынандай диван қойып қоямын. Одан кейін, ойбай, ойбай, ішім басып жатыр, Азия. Иә, міне. И одан кейін, ойбай, қолым! Иә, одан кейін басқа нәрсе қоямыз. Қолымды басып тастап кетіп бара жатқанын қара, жүгіріп. Жарайды. Қазір қандай қоямыз? Вот, иә, осылай. Ей, не деп жазылып тұр, достар? Достар, сендерге қазір видеоның соңында андай андай видеоның соңында мынандай нелерді жаза кетіңдер, иә, стопқа қойып. Кән, достар, 3-ке дейін санаймын. Кім лайк басып үлгереді екен? Әпесе, мен де атын атын мен де есіме қоямын, иә, достар. Бір, екі, үш. Егер бассаң, мен саған тегін 100 робукс апарамын. Мұнда мында жейтін тамақтарымды жасап алайын, иә. Ашып кетпеймін бе екен? Ашмайтын шығар. Давай, кеттік. Ма, мына жерлерде жоқ па екен? А, жоқ ше. Негізі мен бұнда секретный комната бар деп ойламаппын. Жарайды, достар, бастаймыз. Мынаны қалай мінеді? А, міне, міне, міне. Енді осылай мініп үйреніп алу керек ше. Ата анам білмейді, жақсы болды. Менің компьютерлерім бар. Маған мында стол қояйын да тұрыңдар. Стол қойсай, қойылсай. Иә, осы болады, не, ақ стол. Осыны енді былайынан қаратамыз, иә, иә, осылай қояйық, өйткені ауыстыруға андай болып қалмасын. Так, келесі бізде алмаларды қойып тастайын да, сумкамнан шығарып алайын, достар. Ой, компьютерім өшіп кетті. Мынаны қоя салайын. Жарайды, маған кино көру үшін попкорн керек болады. Попкорн қоя салайын. И мыналарды жеп болғаннан кейін шөлдеймін, сол үшін су или коктейль қоямын. Ну, мен үшін коктейль нормально. Шоколадный его коктейль қоямыз. Болды, достар. Так, осы нормально, иә, достар. Осыдан келіп түсе береміз. Так, мынамен бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп ойнаймыз. Тағы мынада бір бәле бар сияқты. Түйік құрсын. Мамалар келмепті ме екен? А, жоқ, олар ертең келеміз депті. Ұйықтау керек, достар. Ал жарайды, мен дала не істеп келе сайын да, бір бәле деп жазып қойыпты. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Лайк аямаңдар. Осы 1000 лайк жинаса, келесі видеоны сразу шығарамын. Бай бай.